Қаламыздағы мемлекеттік тіл саясатын жетілдіру тобының биылғы жылы атқарылған жұмыстары және осы жұмыс барысында кездескен олқылықтар сөз болған бұл жиынға қала әкімі Қайрат Теміршотұлы мен әкім орынбасары Мәриям Мәлікова және әкімдіктің 9 дербес бөлімінің басшылары мен медицина мекемелерінің өкілдері қатысты. Алғашқы болып сөз алған Айжан Хамзағызы аталған бөлімдерге барып атқарылған жұмыстар мен тексерістерге тоқталып өтті. Бұйрықтар мәтіндерінде барлық бөлімдерге ортақ бірді екілді грамматикалық қателер кездесті. Ол жайлар жауапты мамандарға ескертіліп, сол жерде түзетілді. Қаржы бөлімінде мемлекеттік мекемесінде 13 мемлекеттік 22 азаматтық қызметкер еңбектенуде. Бөлімдегі мемлекеттік тілдің қолданысы құжат айналымына қатысты ескертулер болған жоқ. Барлық құжаттар тіл туралы заңға сәйкес дұрыс рәсімделген. Барысында бөлімде мемлекеттік тілдегі басылымдарға жекелеген қызметкерлердің жазылуы мүлдем көре алмағандықтан бүгін бөлім басшысы есеп берді. Бөлімдегі қызметкерлер Отарха газетіне жазылуды ұйымдастырды. Мемлекеттік тілді жетілдіруге арналған басты құралдардың бірі газет екені сөзсіз және заман қаяғынға өзгерсе де, бұл тұжырым өзгеріссіз қала бермек. Отырыстың маңызды мәселесі де осы болды және дербес бөлімдерде қызмет ететін қызметкерлердің бірең сараңы жазылса, кейбірі тіпті газеттерге жазылмағандығы қынжылтады, дейді жерлес ақынымыз Жұмағали Қоғабай. Кәсіпорындарға мекемелерге барған кезден бір екінші сұрайтын сұрағымыз: қанша газеттер жазылдыңыз дегенде үндемей қалады, болмаса 4-5 газетке жазылдық, бір ғана газетке жазылды деген әңгіме. Құдайға шүкір, бізде республикаға танымал мықты ақын журналистеріміз бар, мақтанышпен айта алатын осы газетте дәрілдерді жүргізіп отырғандар. Сондықтан әрқайсымыз мекемелерге жазылтуды енді жаңа жыл келді, жаңа жылдан кейін бар осы өзіміздің түгел жалғыз газетті жұмыс тобының мүшесі, қаламызға белгілі тұлға, тіл жанашыры Жеңіс Мейірман ханым да бұл пікірді алға тартып, қос тілді қатар алып жүру керек деген өте қате және ұлт болу үшін ең бастысы оны қойған дұрыс деп есептейді. Қос тіл дегенді қосарлай бермеу керек Айжан ханымдарына. Әлгі дос көшін келді ғой президент аппаратынан. Орыстардың өзінде нағыз сосын хлеб деп жазады, дүкен, магазин деп жазады. Біз қашан үйренеміз? Дүкен деп қойса, біз амалсыз үйренер едік деп. Сондықтан мемлекеттік тілде жазу керек пе? Мемлекеттік тілде. Орыс басшысы бар ба? Әуелі мемлекеттік тілде бірінші бетті, екінші бетті орыс тілінде жазу керек. Әрине, ол кісі түсінетіндей еді. Ал енді қазақ басшысы отыр ма? Кадр бөлімі қазақ па? Менеджер секретары қазақ па? Қазақша жазу керек. Біз енді 27-ші жылға кетті ғой, қашан болса қосарлана береміз. Барлық жағдайда үлгі болу керек. Қазақ тілінің қай жылы 20-ші жыл 95% қазақша сөйлейді дейді. Мен әлі түсінбеймін, қалай қазақша сөйлейді. Екінің бірі бірімен шүлдірлесіп те жатады әлі күнге дейін. Намыстың жоқтығы ма, әлде ұлт алаш ардагерлері Әлихан Бөкейханұлына Ахмет Байтұрсыновтар айтып кетті, өзіңді өзің өле сүй дейді. Ол өзіңді деген емес, ұлтыңды деген сөз. Басқаны құрметте дейді. Өзіңді өзің жете таны, басқаны зерделе дейді. Айта кетуіміз қажет, жұмыс тобының құрамындағы тұлғалар арасында жергілікті Отарха газетінің редакторы да бар. Желтоқсан айында Әзербайжан еліне сапары түскен ақын жерлесімізде отырыста алған әсерімен бөлісіп отырды. Сіздер қолдадыңыздар, Жаннан Боранбаевна отыр, баршамыз осы Айжан Хамзайына кім кім болса да, депутаттар болса да қолдап, сіздердің арқаларыңызда барып келдім. Мен турасын айту керек, рахмет сол үшін. Енді басқа елде болғанда былай өзіңді салыстырады екенсің да, өзіңді ана біз былай қарағанда өз елімізде жүргенде былай өзіңді артық санап жүресің ба, бір сондай көзқарас бар ғой енді біздің халқымызда. Сол елге барғанда көшесінде келе жатқанда да мысалы ешқандай орыс тілінде жазу жоқ, тек қана таза өз тілдерінде жазып қояды екен. Сосын менің бір айтқым келетіні, біздің қазақтарды өте жақсы көреді екен да ол халық. Қайдан келдің деп сұрайды, қазақпын десем тура енді жаным береді. Сосын барлық 6 мемлекеттен ақын жазушылар жиналды, бізді парламенттің депутаттары күнде қабылдады, қолымыз тиген жоқ мүлдем қаланы қарауға да. Сонда таңғалғаным, бізде кім
қай мемлекеттен барды, өз тілінде сөйледіп, ешкім-ешкімді түсінбей қалам деген жоқ. Керемет патриоттық көрдім да, мен кішкене өзіміз үшін ұялдым бұлай. Әзербайжандардан ұялдым, өйткені өзінің халқын керемет әс көтереді екен. Енді сондай болайық деп айтқым келеді, бүкіл азаматтарға намысымызды кішкене өсіру керек, өйткені шетелге барғанда көрінеді екенсің да салыстырмалы түрде. Сондай-ақ отырыс барысында санаулы күндерден кейін парақтары ашылатын жаңа 2018 жылға арналған бірталай жоспарлар қойылды. Мемлекеттік тілді дамыту аясында өткізілген биылғы жылдың соңғы жиыны шаһар басшысы Қайрат Теміршотұлының жүрек жарды тілегімен аяқталды. Өздеріңізді келе жатқан жаңа жыл болсын, баршаңызға береке берсін. Отырыс жұмысына қатысқандарыңыз үшін көптен көп рахмет.